еуразиялық экономикалық кеңес көзделген көптеген интеграциялық бағыт бойынша әлі де кібіртіктеп тұр мысалы одақтың цифрландыру бағытындағы жұмыстарының нәтижесі көрінбейді ұйымның бішкекте өткен саммитіне қатысқан президент қасым жомарт Токаев, осылай деді мемлекет басшысы қазақстан бұл бағытта айтарлықтай алға дамығанын атап өтті және одаққа мүше елдерді осы саладағы жұмысты жандандыруға шақырды кедендегі кедергілерден бөлек еңбек миграциясы еркін сауда айналымына қатысты мәселелер ортаға салынды әріптесім асылбек тойбек қырғыз астанасынан сөз алады Жоғар еуразиялық экономикалық кеңестің кезекті отырысы қырғызстан президентінің аларча резиденциясында өтті шараға ұйымға мүше мемлекет басшылары түгел қатысты тек қана өзбекстан президенті саммиттен сырт қалды оның орнына осы елдің премьер министрі абдулла арипов сөз сөйледі ал қазақстан президенті қасым жомарт тоқаевты садыр жаппаров жылы ұқыласпен қарсы ресей мен украина арасындағы қақтығыс инфляцияның тұрақсыздығы салынған санкция секілді сан алуан сын қатерлер сауда айналымына әсер етері хақ сондықтан бес мемлекеттің алдында тұрған қазіргі басты міндет экономикалық байланысты бекемету. ету ұйымның беделін түсірмеу сыртқы факторлардың қысымына қарамастан қазақстан одаққа мүше мемлекеттермен байланысын нығайта түскен мәселен тауар айналымы осы жылдың он айында жеті пайызға өсіп 23 миллиард долларға жетті алайда мұнымен тоқмейлісуге болмайды себебі Нужно признать, что известные санкционные ограничения... белгілі санкциялық шектеулер еуразиялық экономикалық одаққа мүше барлық мемлекеттің экономикасына қысым жасайтынын мойындау қажет сондықтан елдеріміздің комиссиялары мен үкіметтері бұл мәселеге ерекше назар аударып санкциялық шектеулердің әсерін жеңілдету жолдарын ұсыну керек халықаралық ұйымдардың болжамдары көңіл көншітпейді халықаралық валюта қоры 2023 мың жылы әлемдік экономиканың өсіміне қатысты болжамда екі бүтін оннан процентке дүниежүзілік сауда ұйымы бір процентке дейін төмендетті осыған орай еуразиялық экономикалық комиссияның дерегі бойынша одаққа мүше мемлекеттердегі тұтыну бағасы өсіп келеді кеңестің аясындағы іс келісті һәм келісіммен болған абзал кез келген кемшілік болатыны хақ ұйымның жұмысында да әлі де кем кетік тұстары бар ең басты мәселе кедендегі кедергілер жойылмай тұр Организация соблюдать а когда каждая страна ұйымның міндеттемелерін бекітілген ереже бойынша сақтауға қажет әр ел көрпені өзіне қарай тартса өз қызығушылықтарын ойлайтын болса онда кез келген ұйым ішіне іріткі салынады бүгінгі таңда барлық бес ел міндеттемелерді толық орындап отыр деп айта алмаймын оның ішінде біздің қырғыстанда бар кеден ісін цифрландыру керек ашықтық бақылау жоқ бақылауды цифрландыру арқылы жүзеге асыруды жалпы кедендегі проблемалар енді шешімін табуы тиіс саммитте қасым жомарт тоқаев бұл мәселеге баса назар аударды более 90% процентов госуслуг елімізде мемлекеттік қызметтердің 90 пайыздан астамы электронды форматта көрсетілет, IT технологиялар мен инновациялардың бәсекеге қабілетін арттыру үшін заңнамалық негіздер жасалды IT стартаптарының халықаралық технопаркі табысты жұмыс істейді крипто дамып цифрлық деңгей еңгізіліп жатыр осының бәрін интеграцияны дамытуға еуразиялық ауқымдағы жобаларды жасауға пайдалануымыз керек деп біз одаққа мүше елдерді осы бағыттағы жұмысты жандандыруға шақырамыз кеденнен бөлек көші қон бағытында да атқарылып жатқан жұмыстар көңіл көншітпейді еңбек мигранттарына жағдай жасау жолға қойылмаған требует активизации и вопрос трудовой миграции еңбек миграциясы мәселесіне де ерекше назар аудару қажет деп есептеймін қазіргі сын қатерлер бұл саланың маңызды екенін айқындай түседі бір орында тұрып қалмай жаңа тәсілдерді ұсыну маңызды соның ішінде жұмыс іздеу жұмысқа орналастыру рәсімдерін жеңілдету еңбек мигранттары мен олардың отбасыларына әлеуметтік кепілдіктер беру ісіне жаңа тәсілдер керек азаматтар интеграциялық жобаның пайдасын толық сезінуі керек жиырмадан астам ел еуразиялық экономикалық кеңес аясында еркін сауда айналымына қосылуға қызығушылық танытып отыр ұйымның негізгі мақсаты да сол өзге елдермен тауар айналымын арттыру бүгінгі таңда иран мен индонезия моңғолия сингапур секілді елдермен тауар алмасу жұмыстары басталып кеткен ендігі меже біріккен араб әмірліктерімен әріптестік орнату сарапшылар өзбекстан мен куба елдері бақылаушы міндетінен ұйым мүшелігіне өтуі бек мүмкін деген болжам жасаған болатын бірақ бұл мәселе осы жолғы саммитте де басы ашық күйінде қалды кеңесте бас аяғы 16 құжатқа қол қойды осымен Қырғыстанның еуразиялық экономикалық кеңеске төрағалық ету миссиясы аяқталды ал келесі жылы кеңесті басқару ресей федерациясына көшті оған дейін путин санкт тағы бір жаңа жыл алдында кездесетіндерін айтты асылбек тойбек тоқтасын сентерхан төлеген байкенов жібек жолы бішкек қырғызстан